Сегіз жыл бойы формат тобында өнер көрсетіп, тыңдармандарының сүйіктісіне айналған Гүлсім Мырзабекова топтан кетті. Ару бұндай шешімді бұрыннан бері ойлап жүрген. Уақыты келді, шынымен де жылда жеке шығу керек, жеке шығармашылық айналысу керек деген ой болатын. Биыл желтоқсан айында өзім бел буып, қой, 30-40-қа дейін жүре бермей, жеке шығармашылығымен айналысайын деп шештім. Кенеттен айтылған әншінің бұндай жаңалығы топта қатты таңғалдыра қоймаған. Ол кісілер де дайын болды негізінде. Ерте ме кеш пе бұндай жағдай болатын ол адамдар да сезді. Жанұясындай болып кеткен формат пен де Қайрат Байекенов пен де Гүлсімнің қарым-қатынасы жақсы. Мен ол кісінен де аға деп айтамын. Қайрат ағаммен қарым-қатынасым өте керемет. Топ пен де қарым-қатынасым керемет. Ешқандай да бір ел ойлап жатқанда жанжал ондай ештеңе болған жоқ. Қазіргі күні әнші жеке шығармашылығына білек сыбана кіріскен, тіпті арудың жарқа шығатын күнін күтіп тұрған композициялар да дайын. Менде бір қатып қалған бағыт жоқ. Әр түрлі бағытта жұмыс жасауға алы жаса тұрсамыз. Әндер шығат, бұйыртса үш ән тұр, кезегін күтіп. Үшеуі үш түрлі. Біреу өзімнің әнім, жеке әнін де өзім жаздым. Екіншісі Мархаба Сәбидің әні, үшіншісі жаңа Мұрат Қабылов деген досымның әні. Сондай-ақ экс-форматтық әнші өткен жылы үлкен экрандарға жол тартқан Мұзды өлке 2 мультфильмде Эльзаның барлық әндерін орындаған болатын. Көрдім мен азап қанша, жетеді сол жүгім. Саған еріп барам енді, қалайша мен бүгін. Тосым әлемге. Гүлсімнің осындай ән айту шеберлігі шетелдік өкілдердің назарына да іліккен. Сол кезде мәскеулік Диснейдің өкілдері өте қатты ұнатып, жаңағы енді ойнап айтып қалған болатын, біз қалжыңдап келесте шақырыңыздар деп, олар кел деп сондай қолқа салған кездер болды. Олай болса алдағы келіссөздердің нәтижесі қуантарлық болар деп сенеміз. Жайында әлбетте назарымыз сенде. Жеке шығармашылығындағы жағымды жаңалықтармен көп ұзамай бөлісерсің деген үміттеміз.